Еліміздегі ең таза ауыз суды Лисаков қаласының тұрғындары тұтынат. Шағын шақарда тұщы суды тазартудың тың технологиясы енгізілген. Мұнда тазарту әдісінде бұрынғыдай хлор қолданылмайды. Орнына арнайы, яғни реагент пайдаланылады. Оның қандай артықшылығы бар, қоршаған ортаға зияны жоқ па, аймақтағы әріптесім зерттеп көрді. Наталья Бошко, Лисаков қаласының байырғы тұрғыны. Айтуынша, бұрын ауыз судың сапасы өзгеше болатын, түсі сары, ал дәмі хлор татитын. Қазір судың сапасы жоғары, бұрын үнемі сүзгіден өткізіп, қайнатып ішетін біз. Қазір краннан ағызып, шөл қандырамыз. Ағзаға қуат беретіндей әсер қалдырады. Лисаковта бұл тазарту станциясы жарты ғасыр бұрын тұрғызылған. Былтыр жаңғыртылып, бірсыпыра инновациялық жүйемен жабдықталды. Модульді станция орнатылып, хлордың орнына реагент пайдалану қажеттілігі туды. Күкірт қышқылымен тұз хлоридің ертіндісі химиялық реакцияға түскенде газды хлор және хлор диоксиді пайда болады. Газды хлорды инжектормен сорып аламыз. Сол кезде қолданыстағы ертінді арқылы су толық тазарады. Қысқасы, реагенттің құрамында адам денсаулығына қауіпті тұз жоқ. Ауыр металдарды органикалық ластануды тиімді тазартады. Бұл технология Финляндия, Чехияда кең қолданысқа ие. Жүйені орнатуға қала қазынасынан 162 миллион теңге бөлінді. Жалпы ескі технологиядан бас тарту құбырлардың пайдалану мерзімін 3 есе арттыруға да септігін тигізеді. Тұрғындар су сапасының жақсарғанын байқады. Адам денсаулығына да пайдасы бар. Реагенттің өзі арзанға түсіп, көп мөлшерде қолданылмайды. Бұның экологияға зияны жоқ. Ауыз су тазартудың бұл технологиясы республикада алғаш рет пайда болды. Енді қалада тұщы судан бөлік, кәріз жүйелерін тазартудың да жаңа технологиясы енгізілмек. Данияр Султанұлы, Ермек Мұхамедияров, Қостанай облысы, Хабар 24.